Сәлем, достар! Сіздермен бірге Аяулым, Арай, Тұрсынай. Біз бүгін не ойнаймыз? Отбасы. Отбасы. Мына мынандай қуыршақтармен ойнайтын боламыз қазір. Өздеріңіз көретін боласыздар. Ал біз видеомызға кеттік. Ла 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 ла. Мен де ойнаймын, мама, жүрші де ойнайық. Қыздар, тынышталыңдар, үйде де ойнамайды. Ой, далада ойнап жүр ғой, мам, папа, не алды? Алло, иә, неге? Мама, тамағыңды дайындашы. Иә. Қалай балам? Тамақ. Мама, Ал, тамаққа кел. Күте тұршы, біреуге звондап алайын. Алло, кешке таман барам. Қызым, қойсаңшы. Адам ұқсап тамақ жейді. Қарным тойды, ұйықтаймын. Түс болды, ұйықтамыз. Мама, кеттік ойнайық. Келіңдер, мен де ойнайын. Мен ана дәптер. Кешіріңіздер, достар, өздер өзі осылайынан болып қалды. Жаңа ана ақша. Келіңдерші, бәріміз Отан туралы тақпа. Отан менің астанам, Отан менің бауырым, Отан үлкен астанам, Отан туған бауырым. Осы енді ана жайлы өлең айтайық. Ана жайлы. Анашым, ана жаным, аяулы ана қаным, өсер анам. Ай. Енді мен айтайын. Анам менің аялаған ақ гүлім, анам менің бақытым мен шаттығым, анашым деп балам арнаған, неге ғана естімеген тәттінің. Ана дейді дейміз бәріміз де аңқылдап, ана дейді жас сәбидей жарқылдап, ана деген бәйтерегі өмірде, ана деген алтын қасық, алтын бақ. Сен айта ғой. Оянғанда түнде жұбатып, ақ сүт беріп өсірген, басқадан да тәй-тәй қуанып, тұсауды кестірген, анашым құдіретінен табыламын, көрмесем бір сәт сені сағынамын, анашым қартаймашы, жауынамын, анашым қартаймашы, жауынамын. Енді біз әке туралы айтамыз. Айта ғой. Әкешім, аман бол. Өзің ғана бізді аяладың. Өзің бізді қорғап келдің, асқар әкем. Енді бізді әрқашанда қорғай бер, әкем менің. Не айтайын? Алладан кейін әке шеберім, жан әке, жан жүрегім. Қалды ма саяды ызғарда, алып асқар тағзым. Әрқашанда биік көретін мен басқадан. Менің әкем, менің әкем, ең жақсы адам. Болды, Сен айта ғой. Тұрсынай. Әкешім асқар тауым менің, әкешім өзіме мақтанамын, мен жақсы адамсың өмірдегі әкешім. Достар, біз болдық, енді қызы туралы айтамыз. Достар, енді біз өзіміздің ата-анамызды сыйлайық, ренжітпейік. Ата-анамыз бізге қараса, біз де өскенде оларға баптаймыз, өсіреміз. Енді анам мен әкеміз қартаймасын. Осы ғаламшардағы аналарымыз, әкелеріміздің барлығы аман жүре берсін. Ал сіздермен бірге Аяулы, Арай, Тұрсынай. Сіз сау болыңыздар. Осыған лайк басып және комментарий жаздыңыздар. Подписка Подписаться етіңіздер. Сау болыңыздар. Қоңырауды ұмытпаңыз.